Исән мисез, дуслар, эфирда шоу-биз тапшыруы һәм без кемнәрдә генә булмадық, ә бүген без күпләрегезнең яраткан җырчысы Венера Шәмиевага да кунакка килеп чыктык. Без хәзерге вакытта аның матур гына өендә утырабыз. Янәшәсендә аның яраткан балалары кызы Зөләйха һәм улы менә монда Дәүләт, бик тәмле әнисе әзерләгән ризыкларны ашап утыра. Чынлап та өстәл тулган монда ризыклар белән, и чип-чиста, тормыш иптәше эштә, ә Венера менә шулай иде. Сәлам, Венера, беренчедән. Сәлам, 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 Гүлназ. Венера, ә син шулай балалар белән иде, менә шулай өйдә шундый махсус атмосфера барлыкка китереп утырасың, яисә син әле параллель рәвештә эшлисең? Юк инде әлбәттә, мин инде иртәнге сәгать 7-дә шушы балаларны ашатып, ишертеп, машинага утыртып инде урыннарын азатам. Зөләйха мәктәпкә йөри безнең, ул безнең 2-нче сыйныфта укый, Дәүләт балалар бакчасына йөри. Үзем эшкә төшәм, мин инде Казан Дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетында бүгенге көндә укытам. Һәм инде бу шушы мизгелләр инде безнең эштән кайтып, үебезгә җыелышкан мизгелләр, җыелышкан вакытыбыз. Бу бер шушы күренеш кенә. Әлбәттә инде көннәр буе балаларына карап утырып булмый. Инде балалар тәрбияләүнең иң кызык өлешенә кергән бездер. Һәрберсе дә үз урынында, иртә белән һәрберсе үз урынына китә һәм кич белән өйгә кайтып җыелышабыз. Шундый шушы мизгеле тормышыбызның, яшәешебезнең бүгенге көндә. Венера, менә син максатыңа туры бара торган кеше ме? Һәм планнарыңны тормышка ашыра торган кеше ме? Мен шулай икәнлеген беләм, чөнки бер 5 ел элек без синең белән шулай интервьюда очрашкан идек радиода әле ул вакытны. Һәм син әйткән идең, беренчедән минем укытасым килә, икенчедән минем тагын бер бала табасым килә, шулай сөйләшеп утырганың хәтердә әйме? Хәзер икенче балаң туган, Дәүләт намында йөгереп йөри, әйме? Син университетта укытасың, әле өлкән укытучы гына түгел, хәзер доцент дәрәҗәсендә. Менә тагын син нинди планнарың, нинди максатларын тормышка ашты? Әлбәттә, иң зур Аллаһ Тәгаләнең бүләге бу дөньяда ул инде безнең дәвамчыларыбыз балалардыр. Гаиләбезгә тагын бер дәүләт өстенә дәүләт булып инде дәүләтебез туды. Чыннан да бу безнең өчен бик зур шатлык. Әлбәттә, балалар күп булу мөселман гаиләсе өчен хас. Шуңа күрә әле тукталып калмыйча тагын бер бала алып кайтырга уйлап торабыз, Алла бирсә, киләчәктә. Һәм мин уйлыйм инде калган Аллаһ Тәгалә кулындадыр. Университетта эшләвем буенча да тырышып эшләргә тырышам, ә инде нәтиҗәсен турында уйламыйм. Иң төп минем өчен сыйфатлы итеп үзеңнең белгән эшеңне башкару. Нәтиҗәсе инде аның үзеннән үзе килә торган әйбердер. Ләкин планнар куярга бик яратам, ләкин шул ук вакытта әйтәсем килә, бөек фәлсәфәче әйткәндәй, тормыш юлларын сызганда, планлаштырганда кулыгызга линейка алмагыз ди ул. Чыннан да тормыш ул сикелтәле булганда, төрле борылышлы булганда кызыклыдыр. Менә Аллаһ Тәгалә кушканы бу дөньяда барыбер инде шуңа аша. Ә менә җир өлкәсеннән чикрәк, син бит әле теге кеше булдыралган эшләргә тиеш дисең, ә син бит әле җир өлкәсендә дә бик яхшы гына булдырасың, шул ук төрле-төрле фестивальләрдә катнашасың, ә менә шул турыда да бераз безгә сөйләп ал әле. Доцент дәрәҗәсе дә ул тиктем алдан гына бирелә торган әйбер түгелдер дип аңлыйм инде үземчә, чөнки күп кенә иҗади монографиялар язарга кирәк, ул инде анда дисклар да керә иҗади монографияларга. Һәм шушы язда мин Рәшит Вагапов исемендәге халыкара конкурс лауреаты булдым, Галия Кайбицкая исемендә конкурсның лауреаты булдым. Нидер шундый үземнең максатларыма ирешәм, әлбәттә инде Аллага шөкер. Һәм инде киләчәктә менә хәзер яңа диск әзерлим. Үземнең тыңлаучыларыма бер дә тукталып торырга түгел исәп, ләкин шулай булса да төп булып инде ул гаилә була торгандыр хатын-кыз өчен, төп максат булып, төп кыйммәт булып, чөнки алар инде безнең нәселебезнең дәвам итүчеләр, аларга бик күп игътибар кирәк балаларга. Кичкенә балалар булгачтын инде. Киләчәктә әле бераз гына алар үсеп киткәч, Алла бирсә, тагын да ныклабрак эшләргә планлаштырам. Шу иҗат өлкәсендә барысы да Аллаһ Тәгалә кулында инде, Аллаһ тапшырган. Әмне бу иҗатыңны син шул теге үзеңә хас булган стильдә алып барырга телисең мәхәммәт дәйме? Шул ук тыйнаклык, инде самимилек, хаман теге менә теге дөньяга шундый сораулы күзләр белән караш, шундый образда килеп басасың беренче чиратта, дәйме? Җырларыңның тематикасында бәхет телим,
гаиледә сабырлык булсын да шундыйрак. Яисә анда ты кискен үзгәреш ясап җибәрәсен килмиме анда? Ә мин яратам әле дип җырлап һәм бүтән кешене шаккатырып мәсәлән. Гөлнас ярату темасы ул бик актуаль тема һәм ул бик күп еллар, гасырлар буе инде яктыртылып килүче тема. Шуңа күрә минем ниндидер бу дөньяга карата башка булган фикерләрне ачасым килә кебек. Әлбәттә, мәхәббәт темасына да бар җырларым. Шулай булса да, ниндидер күңелемне бер чыгарган, бәлки ниндидер сорауларга җавап таба алмыйм, таба алмыйча интеккән мизгелләрдә менә шундый темалар килә минем уйыма. Һәм әлбәттә, инде без аны шагыйрьләр ярдәмендә, композиторлар ярдәмендә инде ул җыр булып туа. Шуңа күрә кискен булырмы, ләкин шулай ук булырмы әйтә алмыйм, ләкин җырларым һәр вакыттагыча үземне бер чыгарган темаларга һәм ниндидер җавап эзләү буларак булыр. Юбна кискен деген сүз астында мен білесің нәрсе көз алдына тұтқан едім. Мен Ғабделфет Сафин белән жырланған қиянат жыры кебек, емі? Нәнчіктір шындай халықты пышылдатырға, тәруші анды, а, Венера нәрсе турында жырлы башлаған әлі мұнда деп. Бәлкім бірәк кім білендір дуэт болып біргәләп жырлау анда шылай оқ, өзің турында көбірек сөзлер уятыр үшін, көбірек пышылдашулар барлыққа кетір үшін, мен аңды шындай мәкірлі деп әйтек планлар ек ма? Гүлназ, ұтырда ойлағаным ек дұрсың әйткенде, ол жер шыннан да күн қадағында тұрған жер еді. Һәм ол вақытта ниндидер яңа татарлар. Яңа татарлар барлыққа келді әйе. Ол вақытта ниндидер кискен генә яхшы акча эшләүчеләр шулай бит. Һәм җиңел тормыш ниндидер гаиләсен бозып ниндидер матурлыкка омтылучы менә ирләр барлыққа келді. Шуңа күрә ул хыянат жері енді бик актуаль еді ол вақытта шыннан да. Һәм әйтә алмыйм бүгінгі күнде, әйтәм бит, көңілімді бұршыған сұрауларға жауап болып яңғырар жырларым. Нендей болырлар енді оларын онсын вақыт көрсетір. Жырлаудан тұр, сен тағын нәрселерін әйбәт етіп үшілі білесің әлі. Әгер де бұшындай Венера Шәмиева үшілі тұрған үшілер деп үшіндай хит парад түзісек, бірінші, екінші, үшінші орынларда нәрсе тұрыр еді? Нәрсе айтым екен, Гүлназ? Әлбәтте енді татар қатын қызларына қас болған үшілердір деп өйлемейін де мен бек яратам ашарға пішіріге. Һәм бик яратам, чөнки мин тәмле ашарга. Мин үлем ашарга пешергә яратадыр, бик тәмле ашарга яратучы кеше генә. Мин гапга дигенә ниндидер ит белән, бәрәңге белән тамак туйдырыр өчен ризыклар эшли алмыйм. Һәр вакытта өйгә кайтканчы, инде мин машинада уйлап барам. Хәзер кибеткә керәм, нинди продуктлар алам, һәм нәрсә пешерәм, төрле соуслар белән. Бик яратам, чөнки мин көнгә бер яисә бик күп булса ике тапкыр ашыйм ныклатып. Ләкин ашарга бик тәмле яратам. Менә инде кайтып керәм, ашарга пешмәгән булса да, бер вакытта да конфет белән утырып чәй эчә алмыйм, яисә банан белән алма ашый алмыйм. Менә миңа итле, төпле ризык кирәк. Бер стакан салкын су эчәм дә кайткачтым. Бик тамагым ач булса да, тотынам ашарга пешерә, ныклатып шуннан соң. Шуңа күрә бернинди диета да кирәкмидер дип уйлыйм. Менә бөтен сыр башта салкын су эчәсең, анасын ныклап бер ашыйсың да, көненә ике тапкыр. Һәм менә синең шундый фигура булачак. Һәм беренчедән инде шул ашарга пешергә яратам, һәм әйтәсем килә инде мин бик яратам юн ыйык башлар бәйләргә, зур шәлләр бәйләргә, ул инде минем хоббием дип әйтәсем килә. Кай вакытны шундый уфтанам инде мәйтәм рәстәм, бер генә
парнаски бейлерим деминде мен вактым жок деп иштем айта. Яра бейлер биз аны пенсияга чыккач рахатланып дей. Хазир инде энилер бейлеген уйук башларына киебиз элеге. Лекин мен каникуллар болгон вакытта балдардын каникуллар болгонда ауылга кайтып рахатланып инде шал бейлеп мамык тетип аны ирлеп кул ишин бекер атам мен ишлерге. Бизди тынычландыра да бейле ушулай. Соңгу вакытта мен бекер атып шугулдана турган бир шугулум бар. Ул сүйт дизайн деп атала. Ул да булса sweet конфет. Эйе. Чөнки дөрес, гынас чөнки ул конфеттан эшләнә кул эшләнмәләре, чәчәкләр, төрле-төрле композициялар, конфетлар кушып. Ну, хәзер нәрсә генә уйлап чыгарылмый, шулай бит хәзер теге балчыктан да чәчәкләр эшләр. Менә sweet design дигән мин сине беренче тапкыр эштем, һәм бүген беренче тапкыр күрдек, һәм хәзер без шоу без караучыларга да моны үз күзләре белән карап күрергә тәкъдим итәбез. Шулай да бик искиткеч шундый кул эшләнмәләре Вера иде барыга листелгән эшәсендә ими син безгә күрсәт әле. Ничек эшләнделә, нәрсәләр таләп ителә, узак эшләнделәме? Бу чыннан да мин уйлыйм, беләсезме, бу хатын-кызның күңел халатының бер шагылышыдыр. Менә бу эшләрне берничә тә эшләп булмый балалар булганда. Мин бу әйберләрне бары тик үзем генә булганда гына эшләй алам. Һәм беренчедән механик рәвештә, чөнки дәүләт безнең монда бүтән компьютерларны ашап бетереп, бу чәчәкләрне бер пишмакка үйеп китәчәк. Һәм икенче яктан мин уйлыйм, хатын-кызның шундый менә үзе белән үзе генә кала торган мизгелләр бардыр. Һәм менә шундый вакытларда бигрәк тә мин дә кулыма шушы чәчәкләрне ашып күрсәтергә монда конфет бит моның ичендә. Моның ичендә конфет, әйе, төрле-төрле конфетлар. Бүлек ашып карап, аңа берәй бер дә алмый, ул махсус Италиядан кайтартылган шундый кәгазьләр. Кешеләргә алып барсаң, менә мич матур күңелле бүләк. Әйе, әйе. Без хәзер бергәләшеп Венер Шәмиевадан махсус мастер-класс үтәрбез. Sweet Design-ның нишегерәк эшләнәсен, ну, асылы нигезен. Ул безгә хәзер күрсәтеп бирер. Менә шушындый әзерләнмәләр. Бу инде розочкалар, әйме? Без алабыз менә шушындый конфет. Конфет. Аны утыртабыз шушындый зубочисткага, әйме? Утыртабыз һәм шушы аерым эшләнмәләрне менә буларны. Аларны шушы кәгазьдән кисеп, бу махсус Италиядан кайтартылган кәгаз. Ул менә шушылай сузыла. Күрәсезме? Әйе. Ул менә шушылай сузыла. Менә розаларны шулай кисеп, менә шушындый форма ясап, аларны инде менә шушындый чәчәккә әүелдерәбез. Кат-кат-кат аларны шырнап, иң соңыннан менә шушындый лента белән әйләндереп алабыз. Һәм менә мондый менә монда. Ә монда үзең эшләдеңме? Әйе, булар гади органза. Аларны шулай ук менә күрергә була. Алары шулай ук монда зубочисткага утыртылган. Рәсеме. Аны клей белән ябыштырып, менә шулай әкрен генә утыртасың инде. Бу әзерләнмәләр эшләү, дөресен әйткәндә, ул иң җиңеле. Ә менә аларны затлы итеп урнаштыру, менә мунсысы инде бик чистеп әйтәм, бик зәвык таләп итә инде, бик күп игътибар таләп итә. Һәм мин аларны бер кат корам, яңадан сүтәм мин аларны. Менә булай куеп карыйм, бер якка куеп карыйм, менә төрле чәй инде. Һәм шушындый менә яңа бигрәк тә мәсәшәде. Шулай ма? Әйе, шулайдыр инде. Хатын-кыз буларак чәчәк ярата. Чәчәк инде тыгып куя. Әйе, әйе, һәм менә шундый махсус губка. Аңа шушы зубочисткага тотма куябыз. Ә менә бу бурылышларын менә шушы белән шушы таяк белән менә шулай итеп бургалыйсың инде эшләгән вакытта. Бик бер кадәр үзе була тор име? Юктыр на гүлмәс, юктыр. Әй, һәр бер чәчәк. Әй, һәр бер чәчәк һәм мин аларның әзерләнмәләрен эшләвен әйтәм бит, эшлим, ләкин менә урнаштырып шушы формаларын ясау алары теге авыррак. Ничектер? Әйе. Әйе, һәр бер монда ничектер әйтим, менә мелочи дибез бит инде. Ваклык юк монда. Монда һәр бер ваклыкта нәфислек, зәвык булырга тиеш. Менә һәм инде шушы менә шундый пистолет бар инде. Клей аны менә шулай тамызып, шулай эретеп, инде шундый инҗе бөртекләре ябыштырып куясың. Менә шундый моторна композиция килеп чыга. Бу инде әлбәттә үзебезнең туганнарыбыз, дусларыбыз өчен эшләнгән эшләнмәләр.
Әмінә енді әгер де ерлігітлерге болса, мен өрем, мен әмінді қарабілімді бұл бет ұзақ үшленген. Мен әмінсін әлі оңлап бұла, қам мен әмінсін үшілеуіні көз алдыма келді, біраз тұрышып қарар, деме ме? Ләкен мен әмінсін, неше үшілеу тұрды, деме, мен оларға да қорқам, шынки иіс кеткіш, бүтін кішкіне-кішкіне элементларына қатылы ойланып ішіленілген, емі? Бек қуатлауылы бүтін жүрінде шоколад тұқылған көресі, қарағыз әлі, шоколад осылған, шоколад түрілген, шоколад тағы нәрсе ішілеген, бек қуатлауылы композиция. Әйе, Гүлназ, мұнсысына әлбетте енді шушы сифатлы қағаз керек, шушы мақсус әзірліклеріні бүтінісін әйләндіріп алып, қам әкіртіміне мен шушы клейбілен әйләндіріп аларға керек. Қам әлбетті енді қазір интернет бар, китаплар бар, қызықсынам мен қораштырғалайым, ұқиым. Әбілары енді проволка білен ішіләне тұрған әйбірлер, мақсус проволка білен, бұлары оғаштан ішіләне, бұлар енді органза, лента, бұлар бүтінісіде мақсус кебітлерді сатыла. Егер сен демек бік собыр, емі? Шынки менімше мұна бұл кішкіне мәрженлеріні ябыштырып отырын, әуларын қырыларын әшіләп отырылып, бік сұр сабырлық сұр, емі бір әрсе келіп шықмаса тұтып бәрі өтілігі тұмын? Туа мұна қой вақытына, емі? Келіп шықмағанда, екі шолтыра тулар бұла, ебір әкші келіп кірілген мүмкін. Әйтен бет, мұна мұнды ебірлер білен қойадыр ұрманда, елғызанғына бір үртті шығырләні яқшырақтыр. Шыңа күләді ол менің зақырақ сұзыла. Мұнсында көрсәтіп кетсен, енді намдашылығы бек оңғышлы бір композиция бар. Біз әлбетті бұл үстелге бүтін венерінің бүтін үшіленмәлерін жиып ұтыралмадық, ең яқшыларын, ең матурларын ұтыпладық мұнда. Дүрісіңді айткенде венерінің бөлмәсі шоқты тұлған мұндай өзі үшіләген композициялар білен. Бұсы енді бильярд үстелі көргенің шәймі. Шулай үстелірі үшінде енді шушылай қырыларын кесіп үшіленмелді, мақсус үшіленме. Қам оны шушы қағаз білен ұратып алдырттым. Қам бұ конфетларын жашылай ябыштырып, отырылтып, өзімше ұрнаштырдым енді. Бұлары әлбетті шулай конфетлер. Олар шушындай мақсус ленті білен әйлендіріп алынған. Мен бұларын көресін, бұларын скотч білен, баш-башларын скотч білен ябыштырып қоям алдан. Анар соң енді шулай ұратып алам. Мұндай әйбірлер енді мен ақаса, қатты ерлерге де тұры келетірген бөлектір. Әлбетін ең мүхімінің бір қойында сатып талып болмыш, олай бет? Бұл хендмейд, қол білен ішіленген ішіленмәлі? Көпкіне қызлар айтарлар, ой, мен шушындай бөлек еткен сенкен, шушындай әйбір алған сенкен, мен ада шуны ясап келелі. Оны ясы башлайсың, ол бір вақытта да бір түрлі келіп шықмай. Мені көп мүгіне тұрсаң да, ол композициялар бір вақытта да бір түрлі болмай. Ол бәлкі менің кейіпке де бәйлідір енді. Міне, ясау кішіге деген бік бейлі, ол кішіні көз алып ішлесең, ол ішленмелеріне шоға көрі. Қандисатына бағы. Әйе, көпігіне тілесең де бір түрлі келіп шықпайлар алар. Кетсе кетсін елін маңда, кетем деген кішіңе. Бәхіт тілі еларына, шын көңілден өзіне. Сабырлықның езігі күші. Қақласын үйрегіңіне, түзіп қала білген үшін, табарсың бәхітіңі. Сабырлықның езігі күші, сақласын үйрегіңіне, түзіп қала білген үшін, табарсың бәхітіңі. Нарыннан ол кетсе де, юғалтмадың мәңгіге. Юлықсын өзі бәхітіне, сен ясыма түзгіне. Сабырлықның езігі күші, сақласын үйрегіңі. Төзіп қала білген үшін, табарсың бәхітіне. Мен үшінің абайтам, көп мүй концертта бірге еріп, көп мүй гастролерге бірге еріп. Мен бір қошан сен қышқырған уақытын көргенім еу, еме? Хәм бір қошанда түге кейіпсіз, қошасының қорап тұрған моментығыны көргенім еу. Оғым мен ондай моментлар боламын сен тұрмышыңда? Бұл әлбетті Гүлназ. Міне, балалар біленде түрлі вақыт болады, зіреха біленде дәрісі қазірлеген вақытта,
Әншікті бәйттейім, өз-өзің қолда тұтмеші қышқырып жіберілер болырға мүмкен анда, карандаш башы білінде түртпі аларға мүмкен мен. Хәм, мені психологлар білмеші әйтмейдір, әгер де сіз нәрсәгедір ашуғыз келді екен, 98% шырақта ашуғыз келген объект ұл төгіл деп. Хәм, мен ойлем, ашу келе бегіректе өзіңнің нендейдір ұңғышсызлықларыңадыр, нендейдір көңілсізләнулерің өзіңнен келедір, хәм балалар тұрмыш іптешің нендейдір уақиғалар аңа сәбепші бола алмайдыр. Аңа міне яқты дәлел болып, шындай өзімде шындай әйбір көзеткенім бар. Мәселен, әгер де балалар қол шеті білеңіне ітіп жіберселер де, мені қой вақыт қабынып кетерген мүмкінмін. Әгер де нендейдір затылы әйбірні ватсалар да, әй, ярар, бұл бетінде әйбіргіне деп қарайсың. Міне, шул вақытта мен аңлайым, ол менің өзімнің ішкі халетіме бәйлі екенлігін шул вақытта мен аңлайым. Хәм әлбәттә инде көңіл тыныш болсын үшін, мен өлем қарбір күші үшін дейдір дини гармония болырға тиіштір. Қарбір күшінің шындай шығанағы болырға тиіштір. Аллаға шүкір, біз енді біне ислам дейінде ешейбіз бек. Мен өзім үшін шушы хадисілер бізіні ұқып, нендейдір шындай мақсус концертларға, мен мәулейт бәйрәмлеріне үйрейбіз бетіндей ме? Өзіме шулай оқ бір түрлі тынышылық, рәхәтлік алам. Мен бұйыл біз Зілейханы да бердік, жымчужыны Вера деп аталайын дол, инану, шану, інжі бір түгімі, әгер де тәжірме етсек, ол біздің ислам мәктәбі, ол біздің Шимбек күні үйрей ол мәктәпке. Әлбетте, біраз ауыррақ, шынки ғарәп тілі, яңа тіл, әлі ол инглис тілі де үйрені, бет әлі бұлай да рус тілі, татар тілі. Үйрену дәрежесін дәрбет балаға 8-гіне еш. Шоңа көре, мен әйінді 8-ләп дұға үйренді ол біздің. Шул яқтада, шул юнәлішті де біраз тұрышылық алып барабыз балаларға да көшсін. Өзі біздің әне түгіл, аларға да шындай тәрбие берге тұрышабыз. Бұл дұралған дейінді, қолыбыздан келген че. Бала тәрбиелеген кішілерді қашу біз тапшырын қорайлардыр деп ойлаймын ба? Мақсус мен Венера Шәмиевадан балаларны дұрыс тәрбиелеу сырлары деп айтмайды біз аны пунктлары. Бірінші, екінші, үшінші деп. Гүлназ, мен ассызықлап зор жирными буквами деп айтамыз бетін дей ме? Зор-зор харфлер білен бірігіне әйбір айта алам. Шартсыз мәхәббәт керек балаларға. Мен шундай нәтижеге келдім. Безусловная любовь, шартсыз мәхәббәт. Мен сені яратам мондай-мондай болған үшін түгел. Әмінә шушы дөньяға туып, менің балам болғаным үшін ғана. Қалғаны енді ол әтияне өзінің коллективларын, өзінің нендер нюансларын һәрбір ғайлада ол бар. Ол өзі кертә торғандыр. Әмінә иң төп болып мен шуны аңладым. Балаға шуны жеткерә белергә керек. Шартсыз яратырға керектер. Хәм мен ойлым, балаларның бәхетле болуы әлбәттә, менің балалар әлі тұрмышлы түгел, шулай болса да, мен шулай деп фикер йөртем, бұл мүмкінде ол аның негізі өзіңе бәхетлі ғайлә түзей білудір. Чөнки балаларға мұндай бол деп, алар мәңгі болмай. Әгер де сенің үйіңде тынғысыздық екен, әгер де сен ирің белән қара-қашы отырып
кышкыршасың икән, әлбәттә, бала күреп үсә, аның гаиләсе бүтән була алмый берничек тә. Оясында Никола күрсә, ишканда шул булыр. Мәсәлән, бездә андый борынгылар әйткән сүзләр бик күп, алар әйткән сүзләр әлбәттә дөрес, барыбыз да беләбез. Шуңа күрә үзеңә үрнәк гаилә төзеп белергә кирәк, бу балаларның бәхетле булуының нигезедер дип саныйм. Әле кайчан гына мин хәтерлим, Зөләйха кичкенә генә ире иде, дими? Инде аңа ничә яшь тулды Зөләйха? 8. 8. Зөләйха әйт әле, менә син шундый матур итеп әниеңне арттан килеп кочакладың, дими? Һәм бу бернинди уйлый күрмәгез теге постановочный кадр түгел. Зөләйха кил кочакла дип без бүтән аңды бернинди әйбер әйтмәдек. Зөләйха килде дә без сөйләшеп утырганда әнисен кочаклап алды. Әниеңне син нәрсә өчен яратасың? Нинди ул синең әниең? Матур, шикле. Әниең сине ачуланамы? Ярамый дип әйтәме ул сиңа? Юк. Юк әйме? Бигрәк әйбәт әйтәсең әниеңгә. Әниеңгә син булышасыңмы? Әйе. Нәрсәләр эшлисез сез бергә? Эшләр. Әйе. Әмма бу әйберләр нишләргә сиңа булышасыңмы? Әйе. Әйе. Җырлыйсыңмы син? Юк. Юк. Җырлар идеңме? Юк. Йо. Ә син нишләргә яратасың? Нишләргә яратасың син? Уйнарга. Уйнарга яратасың? Дәүләт белән. Әйе. Мин карап тордым ул дәүләт артыннан бик нык карый, ими безнең дә сөйләшеп утырганда да, син интернетлар куеп бердең аңа, ими уенчыклар белән уйнатасың, яратасың аныңны? Әйе. Ачуланган моментларың буламы аныңа? Әйе. Кайсы чиракта? Дәүләт әсәрә дәүләт. Ничек хәлләр? Нормально. Әнин яратасыңмы? Да. Ә кемне күбрәк яратасың? Әнине мә, әтине мә? Нямне. Нямне. Дәүләт, ә син булышасыңмы нигә? Да. Ә нишләргә булышасың? Нишлисең? Нивис. Си. Дәүләтне бу кәнфитләр күбрәк кызыксындырды безнең камераға қарағанда. Ул бит ир кеше, аларда нацеленность, аларга максатка ирешү мөһимрәк. Безнең хатын-кыз сүзләренә қарағанда. Әйе. Аның максаты конфет. Аның максаты конфет. Беләсең, без хәзер барыбыз бергә шушы составта җыенып урамга чыгып китәрбез, чөнки бүген искиткеч матур көн, шулай бит. Һәм әңгәмәбезне шунда дәвам итәрбез. Киттек. Балачактан бирле безнең өйдә Хөрмәтле кеше әткәйем, үрнәк булып аны хөрмәтләргә өйрәтүче булды әнкәйем. Кадерләүгә лайык безнең әткәй, ышанычлы гаилә башлыгы. Шуа-шуа, Зөләйханың битләре шактый кызарды. Күрәбез, Зөләйха, син кышны яратасыңмы? Юк. Нинди ел фасылын яратасың? Җәй. Ни өчен? Мин бассейнда су коенам. Бассейнда бит аңа кыш көндә коенып була. Ул
махсус бассейн. Біздің ауылда махсус бассейн құрыла зор. Жейкіні. Жейкіні. Қызуда олар күні бойы шуынан шықпайлар да енді. Сен Венера қойсы ойны көбірек ердасың, қойсы келпасын. Білесің ма, мен 30 ешлерге қадарлы. Настав внимание, марш олым, давай түш. Шул сізді күте ол. 1, 2, 3. Ол шуатырсын. Мен бір 30 ешлері қадар емі шынды жәйіне ератады бен. Қазір ұлығоя түшкешті бәкеймі сондығы. Міне, қар бір ел қасылын қадірлі біле башладым. Қадірін біле башладым. Қам өзіне көре ерата біле башладым. Мен дегіне бұлықтылар болмасын жәй күні. Мен дегіне яңғырлар елмасын. Қышын дегіне бұрындар болмасын. Міне, әйтер бет, о природа нет плохой погоды. Нешік бар шылай яратырға үйрендім. Мен тегі жылы яқларға кетіп, жылы яқларды ешлерді деп айта алмасын? Йоқ, йоқ, мен өзімді шошында қышылар болған үшін, шошында туғаным үшін бек шаттанам. Шетілге кетмесең мүсі, мәселен, иріңе, тұрмыш еткәшің бет өзіші бар сенің, емі? Әгер дәңа шынды бірінді перспективалы үш тәғдім етселер, бірінді шынды бизнес ашырға тәғдім етсәр, сен кетірдің ма? Йоқ, ол өзі де біле ол тұрды. Мен аңа ең баштан оға айтып қойдым. Әгер де біз мұндан кетесі болсақ, баштан оға айтып қой, балалар тауып, бір-бірімізіне жафалап, анары соң түрлі яқларға таралашыр қәлім жоқ. Давай, адес катис, әйде. Давай. Шоңа көре, Рүстем, ол менің мұндан бір қоя кетмейшегімді біле. Шоңа көре, ұлда кетмейшегі. Қойсы елдерді болғаныңыз бар? Мен білем, сіз бек көп елдерді саяхат кеніңіз бар, деп ұлғаным бар, ішіткенің бар. Қойларда болды? Біздің традиционал әуіштейін Түркияда болғаныңыз бар, ғарап әмірліклерінде болғаныңыз бар, Қытайда болғаныңыз бар. Міне, қойығына масақта қазір енді ял етудегін нешіктер отельден отельға көшіп, денгізде су құйынып қына ял ету менің үшін қызықты ғып жүстемге де. Бізге міне дедір базарларда жүру, қайларғадыр бару, шошы яқының дедір ғұрып ғадәтлерін білу, міне ғыммен міне саяхат етудің шын мәғнәсінде саяхат ету бізге үшін башлады әлі бегілекте. Міне ял ету шошы біз аңдаған шағына ял ету ғыл, әміне шын мәғнәсінде қойдыр сүйреліп жүру, қойдыр қауылларға мұны шу қызық бізге қазір. Венера, енді сау болашыр алдыңнан, сен ұшынды сұрау бересің келем, тек шырып қарар үшін, ұшын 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 болар мекен деп. Жұшы, яқын 2-3 жыл ішінде Венера Шәмей бұдан нәрселер көттерген, не айтәлі? Гүрназ, Венера апа білен, сүйінді сүйешкен сөзі бар, Венера Ганеев білен, біз сүйінке бір яшылығыз, бік тату үшілігіз, қан ғойлаларыңыз білен дос. Ол дәулет тұға шеккірісті, мен бік білем, сен шушындағына тұқталмейсің әлі, сіз тағым бара шақсыз деп. Шынке ол енді әлбәтті іш үшін бір шыла, аңа бірге ішілі өрәқәт, бірге ішілі өкіңілі. Шоға көре, үш жыл деп айта алмайым, тегі алдан айту білім, Аллах тағайдан шық болыр, ләкен шыңдан да шыңдағы нәсінде нәсілі біздің арттырасы, біз келелік келешекте. Әлбәтті, яңа альбом болашақ, шушы үш жылықта, яқынырақта вақыт ішінде ала берса. Хәм, клип болашақ, әлбәтті, клип енді шушы айларда оқ болашақ, шушы айларда оқ болашақ, әнесін, ана айтып білім екен үйғалтқан нарға бағышталаша ол әйтір үйді әнкен деп атала. Бек маңсу күліп, ләкен бек мәғнәлі, бек іштәлі күлік күліп боларға шаптырала берса. Көп мүгіне көңілі жырлар, көп мүгіне көңілі клиптар түшірге тұрышмасам да бар үшін қайтып қалам, білмейм. Ярар, Аллаға тапшырған. Қалған енді Аллақта ғаля қолында көңілі сүрпризлар бізге әзірлеп тұрыр деп шанып тұрам енді ұлдағын. Мұны әшем әғайт бүгін Венера Шәмей бұның неше көңілі деп яшап ятуын біз ұз көзлерімізді біле көре алдық. Біз мұнда сау болашқан арада балалар енді тізілішіп яттылар. Венера, сенің қойыләңе, сенің ескеткіш балаларыңа тұрмыш өттәшіңе саулық сәлеметтік тілесі келейімі, бүтін планларыңыз тұрмышқа ұшсын ұла берсе, қам Құдай тағаля юлларыңыздың алға табада ашып барсын еді. Венераның жырларын, достылар, яңа клипларын өзін сіз TNTV каналынан дайыми рәуіште көре аласыз. Қам ұла берсе, келешек концертларда да, әлі сәхнелерде де біз аны көре аларымыз деп ойлаймын. Бүгінге сау болашып енді, балалар келіңіз сау болашамыз. Дәулет, Дәулет кел, пока айтасың ба камераға? Пока айтамыз ма? Мақсус шоу біз тапшыруы үшін Венера Шәмеева қаманның екі баласы. Әйдегі сұқылар, 1, 2, 3, пока! Язымышыларыны өзім язам дейін, ешіп қалырға дейіп ашқынды.
ташыды. Күз яшьләре аша кергәндә дә хаталардан сабак алмады. Янәшәдә шатлык йөргән чакта ачы сагыш арттан калмады.